Ерементау ауданы бойынша инвестициялық 6 жобаның тізімдемесі жасақталған. 16 миллиард теңгеден асатын жоба жүзеге асса, қосымша 50-ге тарта жұмыс орны ашылады. Жергілікті халықты жұмыспен қамту мәселесі өзекті. Оған ерекше басымдылық беріліп отыр. Жыл басынан бері ауданда 150-ден астам жаңа жұмыс орны құрылды. Қазір ауданда көктемгі егіс науқаны қыза түскен. Биыл ерейменіктер 127 000 гектардан астам алқапқа дән сіңіруді жоспарлаған. Ауыл шаруашылығы саласын мемлекетті қолдаудың арқасында жақсы көрсеткіштерге қол жеткізіліп отыр. 2 миллиард теңгеге жуық қаржыға ауыл шаруашылығы техникасы сатып алынды. Ауыл шаруашылығы жерлерін кеңейту жұмысы да қыза түскен. 42 000 гектардан астам жер телімін қазіргі уақытта жауапты сала мамандары жан-жақты тексеріп жатыр. Инвестиция тарту мәселесі де өзекті. Бұрынғы жылдардан ауысқан 4 жоба қолға алынды. Ауданда тұрғын үй құрылысы да қарқынды. Ерметау қаласында 45 пәтерлер тұрғын үйдің құрылысы жүргізіп жатыр. Жобаның жалпы құны 599 миллион теңге, оның ішінде 527,8 миллион теңге бүгінгі күнде игерілді. 2024 жылға 71,5 миллион теңге біздің облыстық бюджеттен қарастырылған. Ауданда ауыл ел бесігі жобасы аясында биыл 15 жоба жүзеге асырылмақ. Оған бөлінген қаржы 1,5 миллиард теңгеден асады. Білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, инженерлік инфрақұрылым салалары қамтылмақ. Халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету жұмысы да оң жолға қойылған. Ақмырза ауылының сумен жабықтау, тарату жерлерін қайта жаңарту жұмыстарын жүргізу үшін 2020 жылы ұлттық қордан 217 миллион, және де облыстық бюджеттен 63 миллион теңге бөлінген. Бұл уақытта қазір ол ақша игеріліп, биылғы осы жобаны аяқтау үшін облыстық бюджеттен 111,7 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Сілет ауылында сумен жабдықтаудың таратушы су құбыры желілерін қайта жаңарту жұмыстарды қатар жүргізілуде. Оны ойдағыдай өткеру үшін былтыр облыстық бюджеттен 173 миллион теңге қаражат бөлінді. Биыл бұл жұмысты әрі қарай жалғастыру үшін облыстық қазынадан 126 миллион теңгеден астам қаражат тағы берілді. Құбырды толығымен іске қосу үшін қосымша 300 миллион теңгеге жуық қаржы қажет. Мақпал Ерғалиева, Дархан Мүжібаев, Дархан Дәулет, Көкше, ақпарат.